сақталуына да жоғалуына да себеп болатын нәрсенің қуатысы тіл деген ұлағатты сөзді қалдырған қазақ халқының тағдыры мен тілі үшін күрескен алаш арысы ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы болатын. Осылайша 22 қыркүйектен 5 қыркүйекке ауысқан тіл мерекемізді баршаңызды осы тіл мерекесімен құттықтаймын. Елмерей атты тәрбиелік шарамызды бастаймыз. Мұзафар Әлімбаев ана тілім ғажап деп айталамын. Ана тілім ғажап деп айталамын, жәннаттай жан балқыта жайта барым. Шырқатып ғұмыр бойы айтар әнім, келеді толастаппай қайталағым. Тозбайды сыны кетіп, сыры қашып, біз әлі қанған жоқпыз сырын ашып. Қазағы қадырына жеткен сайын, жайнайды ертеңге де нұрын шашып. Келесі Лу Гуймың авторының қойвын өлеңін оқып берейін. Jingyan Ling Bishu Sanche Bi Chingo Leng Chan Qin Ji Shu Hanye Dui Xin Zhu. Rahmet. English poem about the English language. The English language is known worldwide from all languages that were collide. English is known everywhere. It is great to use it anywhere. Using English by everyone speaking English is very fun. Don't be shy and show your greatness. Use it when showing your competitiveness. Speaking English is as good as gold. The language of English we need to hold. It's very fun when you do think of it, when you talk to your friends who also love it. Және орыс тілінде дайындаған өлең жолдар бар, онда оқып кетсем. Галина Пурга, родной язык. Уму и сердцу язык твой проводник, без него попадешь ты тупи. Язык твой, жизнь твоя, твои мечты, ты без него уже не ты. Язык твой, как родная мать, которую ни унижать нельзя, ни оскорблять. Его ты должен, друг, благодарить за то, что правильно умеешь говорить. Родной язык, твоя душа, твой мир. Люби его за то, что он могуч. Язык твой щит, твое общение, не допусти к нему пренебрежения. Не дай повесить родному языку чужой ярлык. На твое, твоя земля и твой язык. И скажет его, невежде не давай, об этом ты, дружок, не забывай. Хабарлама жіберу керек деді, иә? Мен мына жерден қатысушыларды қарап отырмын.